майқайыңда тағы техногендік сипаттағы төтінші жағдай жарияланды бұл жолы баянауыл ауданың әкімдігі ұйытқы болған яғни майқайың алтын акционерлік қоғамның аумағында болған апаттан соң шұңқырға жақын орналасқан тұрғын үйлерді тұратын адамдардың өміріне төнген қауіп қатер ықтималдығына байланысты осындай шешім қабылданған қазір адамдар жақын тұратын аумақтарда тексер жүріп жатыр ел ішінде шанхай деп аталып кеткен кенттің шетіндегі жүзге тарта үй апат болған аумаққа өте жақын орналасқан бұған дейін кейбір тұрғындар тарапынан жерде жарықшақтар пайда болып деген арыз түскен болатын акимат баянауыльского района объявил чрезвычайную ситуацию баянауыл ауданының әкімдігі кеніш және кент аумағында төтенше жағдай жариялады тұрғын үйлерге қаншалықты қауіпті екендігін айқындау үшін арнайы сарапта жасауға жет. осы мақсатқа қаражат бөлу үшін сұраныс берілді бұл жұмыстар жергілікті атқарушы органның құзырында